Бүгін Тайваньның солтүстігіндегі мұнай өңдеу зауытында жарылыс болды. Дегенмен құрбандар туралы мәлімет түскен жоқ. Оқиға Тау-Юань деген қалада болды. Жарылыстан мемлекеттік кәсіпорны отқа оранып, айналаны қара түтін басты. Өртті сөндіру үшін ондаған құтқарушы шақыруға тура келді. Әзірге апаттың нақты себебі белгісіз. Бірақ кейбір болжамдарға қарағанда зауыттағы құбырлардың бірі жарылса керек. Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша, бұл өндіріс ошағы желтоқсанның 25-і мен қаңтардың 27-сі аралығында жөндеу жүргізілгендіктен бір айдай жабық тұрған.